Бүгін мына сызбаның мысалында сіздерге сызықтың түрлерін, нұсқалықтарды, өлшем сызықтардың барлығын түсіндіретін боламын. Ал енді бірінші бастайтын ол өлшем сызықтары. Өлшем сызықтар не себепті керек? Кез келген сызбада өлшем сызық көрсетілуі тиіс. Және өлшем сызығы сызбаның енін, биіктігін, тереңдігін өлшемін көрсету үшін қажет болады. Сол себепті сызбада өлшем сызықтарды көрсету міндетті. Ал енді сызбаға назар аударыңыз. Тік орналасқан, міне жасылмен белгіленген тік орналасқан және көлденең орналасқан осылардың барлығы өлшем сызықтар. Өлшем сызығы шығару сызығына перпендикуляр болады. Перпендикуляр дегеніміз 90 градуста орналасады. Мысалы міне, яғни мынау шығару сызығы, ал мынау өлшем сызығы. Өлшем сызығы екі жағынан нұсқалықпен шектеледі. Нұсқалық дегеніміз орысша айтқанда стрелки. Және өлшем сызығы нұсқалықтың ұшынан, міне өлшем сызығы нұсқалықтан 1 миллиметрден 5 миллиметрге дейін арақашықтықта шығады, яғни шығуға болады. Және де негізгі сызбаның сызығынан өлшем сызығының арақашықтығы минимум 7 мм, максимум 10 мм. Одан келесі өлшем сызығына 7 немесе 10 мм арақашықтық. Яғни егер сізде рамкадан және сызбаға дейін орын жеткілікті болса, онда 10 мм арақашықтық алсаңыз болады. Ал егер орын жеткіліксіз болатын болса, онда минимум 7 мм-ге қысқартсаңыз болады. Одан кейін өлшем сызықтары келетін болсақ, кішкентай өлшем сызығы үлкен өлшем сызығының астында орналасады. Міне кіші өлшем сызығы және үлкен өлшем сызығы. Кіші өлшем сызығы үлкен өлшем сызығының астында. Одан кейін егер өлшем сызығы тік орналасқан болса, өлшем саны сол жағында орналасады. Егер өлшем сызығы көлденең орналасқан болса, онда өлшем саны жоғары жағында орналасады. Байқасаңыздар. Тек қана екі жағдайда. Тік болса сол жағында, көлденең болса үстіңгі жағында орналасады. Және де өлшем сызық пен өлшем санның арасында 1 мм арақашықтық болуы тиіс. Яғни санды өлшем сызығының үстіне тақамайсыз, тигізбейсіз, жанастырмайсыз. 1 мм арақашықтықта орын болуы тиіс. Міне байқасаңыздар, бүткіл сандар өлшем сызықтан 1 мм жоғары не болмаса сол жағында. Одан кейін, егер сіз өлшем сандарын сызатын болсаңыз, жазбаша жазбайсыз. Яғни шрифт таңбалы түрде сандарын жазып шығарасыз. Ал егер түсінікті болса, келесі тақырыпқа көше берейік.